Ассаламу алейкум, каналымыздың көрушілері. Ал бүгінгі видеомызда қапылар ақында болады. Ағаш базарға келдім. Көп адамлар алдыңғы видеомызда комментарияға толтырып тастаған екен. 700 өлімі қапылар келді ма? Көрейік деп, 700 өлімі қапылар келген екен. Тағы да басқа таза қапылардан келген екен. Біргелікті видеода көріп алсаңыз болады. Видеомызға лайктан, каналға азал көреміз. Төменде подписаться деген түймелерді басып, бипл жасылар. Біргелікті онда видеоны басаймыз. Видеоны басламастан бұрын мәнзілді түсініріп алатын болсам, Нөгөз ағаш базар осы жерде мен кеше шығудар базардан келе бересіздер. Осы жерде көріп тұрғандай, сізге арзан бағада есік керек пе деп афишалармен қысып қойды. Біргелікті бағалармен таныстырып өтіп береміз. Инстаграм мен YouTube үшін бұл акция болып отыр қалды бұл жерде. Онда біргелікті бағалар өзгер ме, өзгермеді ме көреміз онда. Ішке де кіріп алдық мінекей. Біргелікті таныстырып өтіп береміз. Ассаламу алейкум, Тимур. Уалейкум ассалам. Ассаламу алейкум, Мухаммед Нөгөз каналының көрушілері. Бүгін сіздермен біргелікте. Складымызда тосылып қалған есіктеріміз келді. Сол жаңалықты бірге бөліспекшімен түсіре берсеңіз болады. Российский қапылардан қайда эквивалент бұлар? Ауа. Бұл алдыңғы видеоларда көрген болсаңыз, бұл есіктерімізден тосылып қалғаны үшін Россиядан келу сәл қиынлау болып жатқаны үшін басқа, яғни ИДК деген фирманың есігін уақытша әкеп тұрдық, сол үшін сәл қымбатырақ деп едік. 1 миллион 100, 1 миллион 50 сатып жүрген есік. Чужой есік болған үшін сондай сәл қымбатырақ келіп қалды. Ол есіктерімізді тостық, құдай қаласа өздеріміз постоянно істесіп жүрген фирмамыздың есіктері келді. Яғни Валенсия и Эльпорта деген дизайнлар. Неодорс магазинімізде постоянно келіп жүрген клиенттер болса, бұл есіктерімізді таниды. Сумаларына келетін болсақ, елі сол сума 950 мың сомға. Так, сондай Эльпорта деген дизайны 1 миллион сом. Так, бұлардан тазадан екі түрлі светінен қосылды. Айс деген свет қосылды. И сондай Лофт Лайт деген вообще необычный дизайннан қосылды. Дизайны бірдей, светі необычный. Әтвар берген болсаңыз, мына бұтақ дейді ғой, структуралар. Мынада көрсетсеңіз болады. Оригинал сондай структуралары бар. Установка де вообще зор тұрады, құдай қаласа, ажыралып тұрады. Бұның покрытиелары экошпон. Покрытиелары экошпон, мощный, судан, испаринеден лома шошмайды. Ең главное, светіне жойтпайды. На будущее, мысалы үшін, күнде тұрып қалады ма, не зат болса да. Себебі краска емес та. Айналары? Айналары черный лакебл делінеді. Так, сондай бір жағы жылтырайтын болады айнасы. Бүгін установка істеп болдық. Сынып қалатын айналары емес, иә? Бір жағы матовый болады. Мен бұл есігімде специальный бұрын ұтыбар берген болса, мына есікті матовый жағын ұсынып істегенмен, и мына есікте есе глянцевый. Жылтырап тұрады. Сыртынан қарасаң осындай етіп тұрады, іштен қарасаң матовый болады. Ар жақ қайда көрінбейді. Көрінбейді ол. Мен бұл есікпен бұл есіктің не парқы бар? Парқына келетұғым болсақ, мысалы үшін Валенсия моделіміз, бұл модельде 950 мың 1 миллион сом болатұғын болса, 50 мың сом парқы мындай стойкасы үшін, сол үшін ұтыбар берген болса, міне 1, 2, 3, 4 стойка бар бұларда. Ал бұл Валенсия моделімізде есе 2 стойка жоғарыда төменде. Сол үшін 50 мың сом парқ қалады сомасында. А так, хамме заты, покриталары, ішіндегі МДФ-ы, саснасы, ауырлықларына дейін бірдей. Просто стойка, бұл модельді істеу үшін 2 стойка личный пайдалануға мәжбүр болды. Қосылып тұрды, сол үшін сәл қымбатырақ. Бұл жерде және ручкасы, топсасы ішінде. Ауа, ручка, топса бір тарифлі мен наличник и 4 есіктен көбірек алатығым болса, қаланың ішіне доставка қызметлерім сам бар. Және де көп адамдар сұрап жатқан екен, астында порогы болмайды, яғни айтқанда босаға, иә? Ауа, бес порог болады бұл есіктеріміз. Яғни айтқанда қазіргі модульдарда сондай, иә? Клиентлерге ем сол затты предлагать етемін, ұсыныс етемін, яғни бес порог қойғаныңыз жақсырақ. Порог болса әдемілік қосыла ма сонда? Если порог керек болса, порог бір комнаталарға важный болып қалады енді порог қою деген. Сол үшін пол текст емес, бір пол биік, бір пол пәс болса, ортасына порог қоюға мәжбүр болады да. Сондай жерлерде, сол үшін важный болса, бір есікке 80 мың сом плюс болады. Құлас селый бір коробкасы 160 мың сомнан ортасынан бөліп, екі есіктің астына қойып пайдалансаңыз болады. Оның замокларын қамбесі бар, иә? Ауа, егер замок плюс болатын жерлер бар, 950 мың ұсы тұрсын мен. Ручка, коровка, наличник и бір тарифлеме наличниклері есіктің палатносы да, и доставкасы бар. Егер сізге қайсызы бір комнатаға осында ілінетін ручкалар керек болатын болса, оған 50 мың сом плюс болады. Құлласы, замогы менен 1 миллион, зашолкасы менен 950 мың.
Ал Эльпорта моделимиз десе, зашол кысы менен 1 миллион, замок менен 1 миллион юлу мун сом. Зашол кысы деген, жа руш кысы е бу? Ауа, зашол кысы менен, ал жасып кетим. Зашол кысы менен 1 миллион, замок менен 1 миллион юлу мун сом. 1 миллион юлу мун. Енді буданам зор жаңалығымыз бар. Бізлерде акцияға түскен ескілеріміз бар еді. Көптен күтілген деп айтсам болады. Бұлардан тазылып қалды, бұлардан құдай қаласа енді коллекциясы бар. Ізі үзілмейді. Бұл ескілеріміздің сумасы Инстаграм менен және Мухаммед Нукус каналы үшін скидкеге істелінген. Алдын бұларды 900 мыңнан 850 мыңнан сатқан болсақ, өзіңіздің айтқаныңыз үшін 750 мың сомға сумаларын түсіріп қойды. Бұларам сондай ручкасы, топсасы, бір тарифлеме наличниклері ішінде ең зоры екі түрлі тазадан свет қосылды болған. Алар таза свет, уже қаймақ свет. Молочный и сондай серий светтің сәл темный рағы қосылды. Алдыңғы пакетияларын алған қарағында сәл яркилау еді. Темный вариантта қосылды. Таза свет қосылды. Бұларың бағалары 750 мың бөліп төлеу бар, ұзын әсе арқалы бөліп алсаңыз болады. Ең зор жері 6 түрлі светі бар. Дәліне време, бір қатты 10 күнде тосылды, өткендегі фура. Қазіргі уақытта 6 түрлі светінен ам виналитеде бар қандай количество болса да. Яғни, осы жерде көріп тұрған 4 светіңіз. И осындай аппақ вариантынан бар бұл есіктің. И мынандай венге деген светінен бар коричневый. Бұл светлерімізден установкада плинтуспенен бірдей светте қойылса, бұл светім яман богатый тұрады оның свет. Бұлардың парқы заводской бұларам, бірақ Ташкентте істеп шығарылады. Ташкентте завод құрылды. Россияның ба қайықтырдың адамы Ташкентте завод. Но покрытиясы МДФ хамезаты Россиядан келеді, просто Өзбекстанда жиналады. Өзбекстанмен совместі деп айтсаң бола береді оны. Ұсыны российский деп сататқанларым бар. Ұсыны, иә. Ауа, 900 мыңнан 950 мыңнан. Но мен сіздер специальный сомасын 750 мың сом қылдық ұсыны. Бүгінгі күнде сатылып жатыр. Көстемесін саудаларымыз зор. Әлбетте сіздердің рекламаларыңыздың арқасында. Енді бұлардың қазіргі размерлері стандарт болады, 2.5-ке 0.85. 0.85. Есіктің полотносы 2 метр болады, коробкасы 3 сантиметр, 2.3 болса, 5 порог болады, астын 2 сантиметр көтеріп қоясыз, 1 сантиметр гілем үшін, гілемнің үстіне 1 сантиметр көтеріліп, ашылып шауылу үшін есік. Сол менен 2.5 болып жиналады, проем 2.6, 2.7, 2.8, 2.9, құласы 2.10-ға дейін наличник жауылады. Еніне, олам сондай 86, 87, 88, 89, 90-ға дейін наличнегі беймәлі жауып тұралады. Пенаға орын керек, обязательный. И лазер менен қояды ұсталар. Бүгінгі күнде лазерге туырлау үшін бәрібір 1 сантиметр, астында коробкасын ойнату үшін 1 сантиметр жер керек бәрібір. Установка елі жоқ, иә, қазірде? Қазірше установка жоқ. Бізлерде үлкен проект істелініп жатыр. Ұсталар менен бәрін жинап, установкасынан ішінде құлу. Ол үшін ұсталар тәрлауымыз керек. Бұдан бұлай сәл қымбатырақ болады, но установка пена аквексілі құлас клиенттен ақшасын алып, на будущий, азыр емес, клиенттен ақшасын алып, установка істеп, ашып жоп, көрсетіп кететін боламыз. Бұлардың жарма вариантлары, не дейді, туалет, баняға түсетін вариантларым бар ғой? Қар қандай размерде в наличиде бар бұлардың. Жарма есіклері екі есік болса алады, иә? Мысал үшін 750 мың сом есік болса, бұның жармасы 1 миллион, 500 мың сом болады. 1 миллион 500 мың сом. Екі есікке сатылады. В наличиде хамесінен бар. Енді Задор брендіне тиесілі болған хай-тек есіклеріміз. Бұл есіклерден ұлыма суақта дейін ізі үзілмеген. Егер мабада в наличиде жоқ болса да, бір хатты 10 күнде заказбен алдырып беріпіз. Бұлардың магазинімізде в наличиде бар есіклердің ең қымбаты почти осылар. Бұларда екі түрлі модель бар. Яғни SP66 моделі. Бұл моделіміз 1 миллион 150 мың сомнан бүгінгі күнде. И SP57 моделі. Ал бұл моделіміз десе 1 миллион 100 мың сомнан. Ручкасы, топсасы и бір тарифлеме наличниклеріменен бірге. Егер количество 5 қабыдан көбірек болса, сумасын және келісуге болады. Бізлерге осындай таза
дизайндағы соло деген модельдерімізден келді. Бұл модельдеріміз қазірше в наличиде жоқ, но заказбенен бір хатте 10 күнде алдырып бере аламыз. Оларымыз заводской, Российский заводский есік, Маркиев деген фирманың есігі, яғни бұл сөйт, есіктерден үш түрлі сөйті бар, бүгінгі күнде в наличиде. Яғни бұлар молочный, ваниль деп айтылады, и дуб серый, серый матой болады, сонда ағы бар. Егер қалесе клиент, осы аққа, сонда шылтыр вариантларынан бар, нау, узоры. Оларын бақаларын қанша дедік? Оларын сумалары заказбен алдырып береміз. Бір хаптеде келеді, 1 700 000 сомнан. 1 700 000. Бұл басқа вариант, е? Бұл сол вариант, сонда бір заводтан шығады, но бұл дизайн классика дизайн. Неоклассика дизайнда ремонт істелінген ағаларымыз үшін әпкеп қойдық. Бұлан зор модель, бірақ сатуда бар, құдай қалай. Оларым сол баға ма? Бірдей сумасы. Бірдей сумасы. 1 700 000 сомнан. Енді одан да зор жаңалығымыз бар. Задор брендіне тиесілі болған SP66, SP57 модельдерінің сумасы менен бірдей бізлерде классикалар келді. Так, олар, қазір көрсетемін. Кеше складқа түсіріп болған болса, құдай қалайса бүгін финалитиде бар, төрт түрлі светіне келді. Сонда ID Doors деген есіктеріміз. Скромнылықты жақсы көретұғын, апуайлықтағы сұлулықты қадірлейтұғын қаридарларымыз үшін сондай мощный модельдерді әкеп қойдық. Ручкілері, топсалары и бір тарифлі мен наличниклеріменен бірге бүгінгі күнде бұлардың сумасы 1 200 000 сом. 1 200 000. Материалдар қандай дедік? Материал экошпон, мощный, судан, испарениеден шошмайды. Маған ең ұнаған светі, мұна свет графит деген свет болды. Бұл арам Россия ғой, ә? Российский, ауа. Сәл жақылатып көрсетсеңіз, заводтың атыям жазылған ID Doors. Но қатты сукромный тұрады негізінде. Ауырлықлары 25 кламы, 30 кламы аралығында. Ішінде ваше пустой жері жоқ. Коровка наличниклер телескопический. Ол негізінде мақтанатығын зат емес, российский де. Бізлерде енді сехавый есіктер енді-енді үйреніп кетір сехтан шаралатын есіктерсе, андай телескопический наличниктіні. Но российскийде бізлерде магазинде қайс қапыны көрсеңіз, барлығы телескопический. Текст наличник жоқ бізлерде. Сумалары қол жетімді, келсеңіз болады. В наличиде хардайым құдай қалайса үзілмейді, бар. Ең зор жері бұл есіктерден переделка істелінеді, яғни бір клиентлеріміздің үйі не стандарт болып қалуы мүмкін да, Мұхаммед. Сол үшін 80 полотно сыймай қалуы мүмкін, 70 болып қалып қоюы мүмкін. Любой размерде бұл есіктеріміз переделка істелінеді. Бүгінгі сіздермен бөліспекші болған жаңалықларым ұсынуменен тамам. Енді ламинатлар таныстырсаған болады. Есік бойынша жаңалықларымыз тамам, но ламинатта ассортимент тым көп. Сәл нелі бардақлау болып тұрды, но светлерін сезір алмайтын нерге. Енді таза бір идеялар ойлап тауымыз, құдай қалайса. Жоқарыларға ям, полный ламинатлар тиеп, в наличиде бар ламинатлардан қойып қоямыз кейінгі видеоларда бірақ. Еш сонда басына да ең арзаны азыр, ламинат үзіп жүргенлер болса? Ламинат үзіп жүргенлер болса, бізлерде шетілік ламинатларды 68 мың сомына сатып отырмыз. Шетілік 32-ші класс. Завод тарапынан 20 жыл гарантия берілген. Бұл аяқ киіммен жүргенде, аяқ киіммен жүргенде 20 жылға дейін светі өзгермейді, бетіндегі структурасы кетпейді. Но біздер бұның үстінде носкиіммен жүреміз қой бәрі. Бұл дегені бір қалады дегені. Құлдасы ламинатты қашан алғаныңды ұмытып кетесің. Қалесең, қапыларыңызбен сәйкесілеп алсаңдарың бола береді. В наличиде бар ламинатлардың барлығын аяқтың астына жайып қойғаймыз. Сол үшін кәжде рядта разделіні ламинатлар бар. Бұл асы ламинат бойынша ассортимент ең көп магазин деп беймәлел айта аламан. Ең оптым бақада осы жері, қазір магазиндерге де апарып тұрған. Тарқатып тұрған бізде, районларға тарқатамыз ламинат. Количествадан проблема болмаған, құдай қалайса бұдан кейіннен болмайды. Егерде магазинші ар жағаларымыз болса, қапы сатаман,
Сол ламинатты арзанлау бер, оптымға аламан дөйшілер болса да, хабарласы арзанлау болып келесіп ала береді. Төменге нөмірлерді қалдырып кетеміз, құдай қалесе келсеңіз, сөйлесеміз, көрісіп. Магазинлеріміз, сіздің магазинлеріңізді көріміз керек, біз неше метр квадрат, товарымыз қандай болып тұрады, дизайнларын бірге ойласып, құласы зор жәрден береміз, келсеңіз, құдай қалесе. Ал ойланбай. Осы жерге келсеңіз бола береді, видеоның басында мәнзелерін түсіндіріп өтіп қойыппын. Рассрочкаға 6 айдан 12 айға дейін бөліп төлеп алып кетсеңіз бола береді, яғни айтқанда ұзын мерзімді алып кете бересіз. Халлеген магазинімен салыстырып көре беріңіз. Бұл жерде көбісі, әмме қаплар 95%-ы заводской қапы, қалесеңіз темір қапы, алдыңғы видеолардан көріп алсаңыз бола береді. Енді таныстырмаған қапыларымыз болса, кейінгі видеоларда таныстыруға қарайт қыламыз. Қазір тек жаңалық болып тұрған таза қапылардан таныстырып өтіп кеттік. Онда видеомызға лайктамасаңыз, каналға азалмалар, каналға азалып кетеміз. Осы жердің Instagram аккаунтларына да подписация басып, тіркеліп қойсаңыз бола береді.